Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры арқылы алған және салымшылардың жеке зейнетақы шотына бөлінген инвестициялық табыс көлемі 761 бүтін 140 миллиард теңгені құрапты. Осы ретте 13.6% қонсыздану деңгейіндегі активтердің табыстылығы 15.65%-ға артқан. Бұл ретте қараша халықтың тірнектеп жинаған зейнетақысы толық бақылауда болады деп сендірді зейнетақыға жауапты төраға. Тот инвестиционный доход. Бізде инфляция деңгейінде жинақты сақтаудың кепілдігі бар. Зейнетке шыққан адам, яғни өзіміз ай сайын аударатын 10% қаржы секілді, барлық инфляция деңгейіне дейін көбейтілуі керек. Сонымен қатар, биылғы іске жараған зейнетақы төлемдері мен аударымдардың сомасы 141 бүтін 112 миллиард теңгеге тең болыпты. Оның ішінде сақтандыру ұйымдарына аударылған қаражат көлемі 24 бүтін 123 миллиардқа тең. Елімізде қазіргі құнсыздану деңгейінен асып түсті. Және де осы барлық жаңағы алынған инвестициялық табысты айта кетейін, ол 761.4 миллиард теңге, ол зейнетақы жинақтаушы қорына келіп түсті. Және де барлық салымшылардың жеке зейнетақы шоттарына теңге үлестірілді. 2015 жылдан баста бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мобильдік кеңсесі іске қосылыпты. Мүгедектердің мекеме мамандарын осы бағдарлама арқылы шақыртып, өзіне керекті мағлұмат алу мүмкіндігі бар. Айта кетейік, тұрғындар жеке шотындағы қаржы туралы ақпаратты пошта, электронды пошта, веб-сайт, мобильді қосымша және ЕГОВ портал арқылы білуіне болады.